Ақмола облысында бір айда коронавирус инфекциясынан 18 адам көз жұмды. Қазір Көкшетаудағы жұқпалы ауруларға қарсы орталықта бос орын жоқ. Індет жұқтырғандар күн сайын көбейіп барады. Тұрғындардың дені екпе алмайынша жағдай түзелмейді, дейді мамандар. Ауруханадағы ахуал жайлы әріптесім Ермек Елбергеннің бейнематериалы. Екі жүз орынға лайықталған орталықта 211 науқас ем алуда. 28-і жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайлары ауыр. Олар жасанды тыныс алу аппараттарына қосылған. Ауыр, өте ауыр екен. Анау мен айтамын, құрметті қазақтар, біздің әлгі тойымыз қалмайды, жиналымыз қалмайды, қойыңдар оны. Бір адамның сенбейтін мен еді, шынын айтсам. Ол бәрі кімді түркі, мен маған нетеді. Оны қою керек. Соңғы уақытта балалар мен жүкті әйелдер арасында да ауруды жұқтырғандар көбейген. Қазір орталықта 44 аяқ ауыр әйел жатыр. Ауруханаға ауырып түскен Анель Көшерова осында осанды. Беті бері қарағанына бірнеше күн ғана. С поражением легкого 10%. Осында түскенде өкпемнің 10% қабынған болды. Кейін 60%-ке жетті. Қатты қиналдым. Неше түрлі жаман ойлар да келді. Әйтеуір медицина мамандар арқасында аман қалдым. Алғысым шексіз. 23 күн жатырмын. Тезірек үйге балаларыма барғым келеді. В июне у меня была такая ситуация, когда было 4 пациентки всего в отделении. Өткен айда бөлімшеде 4 әйел ғана жатқан, қазір 44. Олардың тек 9-ында ғана өкпе қабынуы жоқ. Жүкті әйелдер негізінен үйде ғой. Отбасы мүшелері арқылы жұқтырады көбі. Коронавирус инфекциясына байланысты жедел жәрдем шақырту да көбейген. Күніне 100 шақты. Маусымда орта есеппен күніне 80 науқас анықталса, қазір бұл көрсеткіш 200-ден асты. Осы айда 18 адам көз жұмды. Нам поступало в сутки порядка 10 пациентов. Маусым айында тәулігіне көп дегенде 10 науқас жеткізілсе, қазіргі уақытта 20-25 адамнан түсіп жатыр. Және ауырғандар азаймай тұр. Тағы бір ерекшелігі ауыр халдегі науқастар көп. Өкпелердің 60-65% қабынған. Сондықтан жансақтау бөліміне орын қосып жатырмыз. Облыста барлығы 1254 науқас ем алуда. Жұқпалы аурулар бөлімшелері 60, ал реанимация 70%-ға толған. Ахуал жақсармаса, тағы да қосымша орындар ашылмақ. Ал өңірде екпе алғандардың саны енді ғана 50%-дан асты. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Көкшетаудан.